Адам көркі шүберек деген тәмсіл бар қазақта. Ата салты бойынша киім кигенде ыңғайлы болу керек. Үйдегі, түздегі істерді жеңіл атқару үшін. Көрікті болу керек, көрер көзге жағымды болу үшін. Одан бөлек, таза әрі ұқыпты болу керек. Тек осы жағдайда ғана киім адамға ерекше көрік беріп ажарын ашады екен. Ал бүгінгі күннің адамы қалай киінеді? Жалпы киінудің әдебі қандай? Бүгін осы жайында айтамыз. Ерте заманда адамдар қалай киінген еді? Алғашқы адамдар жан-жануарлар терісін жинап, оны киім етіп жасаған. Уақыт өте келе бұл дәстүрдің қолайсыз екенін түсініп, жануардың терісінен мата, шүберек жасауды үйренді. Табиғи географиялық ерекшеліктерге сәйкес әр аумақтың киіну дәстүрі пайда болды. Ауа райы суық аймақта қалың шүберекті оқып, оны бірнеше қабаттап киді. Ал ыстық жерлерде киімдер жұқа шүберектен жасалды. Арабия аумағында киетін ихрам секілді. Ал қазақтар ертеден аттың үстінде отырып мал бағып үйренген жұрт. Ол үшін әрине қоспалақты шалбарлар ыңғайлы емес пе? Ал бұрындылар ше? Ер адамның киімі әйелдікіне және әйел адамның киімі ерлердікіне ұқсас болмауы қажет. Осыған сәйкес нәзік жандылар әсем бейнесін көріктендіре түскісі келіп, моншақ сәукеле сыңғырлаған шолпы мен кимешек киген. Сондықтан қазақтың ұлттық киімдері әрі дәстүрге сай, әрі ислам қағидаларына сәйкес. Әр халықтың өзінің болмысы бар. Халықты халық етіп қалыптастыратын және болашаққа аманаттай да білетін олардың өзінің ана тілі, асыл діні, салт дәстүрі. Сондықтан да адамның мына ішкі дүниесі мен сыртқы дүниесі сай келу керек. Өкінішке орай біз ішкі дүниеміз лайланды. Және сонымен бірге сыртқы дүниеміз де соған тартылды. Қазақтың өзіндік мінезі бар. Ол киімде тұрған не бар деген сөз айтады. Жоқ, олай емес. Әрине, біз баяғы бір айыр қалпақпен, жаңағы жең ұзын шапанмен емес, бүгінгі заманға сай, оны пайдалануға болады. Осы заманның ағымына байланысты. Әдемі өзіміздің ұлттық нақышымызбен. Сонымен бірге ер адамның адами жігіттік қасиетін де келбетін де келтіреді. Шерхан Мұртазаның «Қызыл жебе» атты романында мына әңгіме айтылады. Тұрар Рысқұлов әкесін еске алғанда ақ көйлегіне кір шалдырмаған туралы жазылады. Нәтижесінде ұлы Тұрар да осы ұстанымға бекіп, киген киіміне аса ұқыптылықпен қарағаны бейнеленеді. Осылайша Рысқұлдың тектілігі ұлына беріледі. Әсілі кішігірім әрекеттің өзі болашақтағы үлкен жұмыстың жасалуына әсер етеді екен. Естеріңізде болса, Тұрар Рысқұлов өз заманында қызмет бабымен Мәскеуге дейін жетіп, абыройлы орындарда болды ғой. Бұл 20-шы ғасырдың басы болатын. Сонда Кремльдегі байманаптар қазақтардан да осындай әдепті, ұқыпты, интеллигент шығады екен ғой деп таңғалысқан екен. Сол секілді ата-ана өз баласына киіну әдебін өз мысалында көрсеткен дұрыс. Бала үлкеннің айтқанын емес, көрген істейді деген әңгіме бар ғой. Қысқасы, киімнің тазалығына аса үлкен мән берген жөн. Мүддәсір сүресінің 4-ші аятында Алла Тағала әрі киіміңді тазала деп бұйырды. Онан бөлек Хақ Тағала өзі берген нығметін құлдарынан көргісі келеді. Сондықтан әлі оқатыңыз жеткенше сәнді киінуге болады. Алла Тағала Құранда киіммен мысал етеді. Мысалға ерлі зайыптыларды бір-біріне киім сияқтысыңдар дейді. Киім сияқ, ол ерлі зайыптылар бірін-бірін көркін ашады, киім адам көркін ашқан сияқты. Суықтан, күннен қорғайды, адамның ар намысын, ұятын қорғайды. Ерлі зайыптылар да сондай болу керек. Киім деген адамның онша-мұнша кемшілігін көрсетпейді. Сондықтан да киім шынымен де адамның, жаңа қазақ айтқандай, ажары. Пайғамбарымыз негізі хадисінде Алладан құдси хадис жеткізеді, айтады да, пендемнің бойында, мен берген нығметтердің бойында көрініп тұрғанын қалайды Алла, дейді пендесінің, дейді. Яғни адамның мысалға жағдайы қандай болса, сол өзінің жағдайына сай киінуі, көрпесіне қарай көсілуі әбден шариғатты құпталарлық іс. Мысалға қазақта сөз бар ғой, байдың жарылша киінгенде, жарылының байша киінгенде байқалады, дейді. Сондықтан да ол бір әркім бір жасанды киінбей, өзінің жаңа жағдайына сай киінгені жақсы. Пайғамбарымыз жаңа киінген адамды
мақтаулы өмір сүр, мақтаулы өмір сүр, жаңа киім ки деп кәдімгі ол адамға өмірінің мақтаулы болуын айтып, сүйіншілеп дұға қылған. Кез келген әрекет оң қолмен, оң аяқпен бастап жасалғаны дұрыс. Киімді де оң жағыңыздан бастап киіңіз. Бұл сүннет. Ісіңіз оңдан болсын деген мағынада жасалады. Және жаңа киім кигенде мына дұғаны оқыңыз. Аллаһумма лакал хамду анта касаутанихи асалука мин хайрихи ва хайри ма суниа лах ва аузу бика мин шарри ва шарри ма суниа лах. Я Алла, саған мақтау мадақтар болсын. Сен маған кигіздің. Мен сенен оның берекесін тілеймін. Және қандай жақсылық қарналса, оның игілігін сұраймын. Қандай жаманшылық қарналса, оның жамандығынан өзіңе сиынамын. Әмин. Ал жаңа киімді таңдап аларда оның түсіне аса қатты мән бермесеңіз болады. Пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, сүйікті түсі ақ және жасыл болатын. Ол қызыл және жасыл түс араласқан киімдерді де киетін. Бірақ оған толықтай қызыл немесе сары киініп алатын ерлер ұнамайтын. Қара түсті де құп көрген еді. Яғни өзіңізге лайықты ұнамды түстегі киімді таңдасаңыз болады. Бастысы ер азаматқа тән қасиетіңізден аластататын түстерден алшақ болсаңыз болғаны. Шариғат бойынша киіну деген бұл белгілі бір деңгейде адамның қоғамға сай киінуі. Мәселен, адам қоғамнан ерекшеленбей киінгені дұрыс шариғатта. Әсіресе әйел адамның қатты көзге түспей, жалтырамай киінгені дұрыс. Себебі ол белгілі бір деңгейде бөтен еркектердің көзін, назарын аударады. Мәселен, мына мұсылман елдерде, араб елдерінде қара киіну дұрыс болса, біз жақта ол жақта мысалы басқа түсті киім кисе, ол бірден көзге түсіп қалады. Сол үшін сондай. Ал біз жақта керісінше қара киінген адам көзге түсіп қалады да, сондықтан да бағанағы қоғамға сай киіну керек негізі шариғатта. Және мүмкін болатын болса, шариғатта киім адамның денесін қатты кескіндемегені дұрыс. Ол ер азамат болсын, әйел азамат болсын, денесін қатты кескіндемегені дұрыс болып табылады шариғатта. Киім бір киімді бағанағы тозғанша киіп, немесе жаңағы бір киімді ауыстырмай кию деген арнайы бір талап жоқ. Бірақ дегенмен адам бағанағы киімді, мысалға пайғамбарымыздың және сахабаларының киімдері дейді, таза етін дейді. Және бір киімді ұзақ уақыт кисе де пайғамбарымыз салам не қылмай киетін дейді, кірғымай, тоздырмай киетін дейді пайғамбарымыз салам. Біз көбінесе даралануға, өзгеше көрінуге талпыныс жасаймыз. Ал дұрыс, бұл жағынан, ой жағынан, қабілет жағынан біз даралануға талпыныс жасауымыз керек. Абай атамыз айтады, адам адамнан қай жағынан озады дейді. Ар, мінез, білім, қылық жағынан озбақ. Одан басқадан оздым демектің барлық бос әурешілік дейді. Сондықтан мынау жаңағы қатынас, әдеп, киіну басқа жақтарынан адам жарыспайды. Сондықтан зиялы қауымда да өзіне тән бір жаңағы салмақтылық, өзінің мінезіне тән бір киім үлгісі болу керек. Ерлер жібектен жасалған киімдер тұтынбаған жөн. Ал әйелдер қауымына бұл матадан тігілген өнімдер киюге рұқсат етіледі. Бұл нәзік жандылардың әсем бейнесін арттырып, көркемдік қасиетін көрсету үшін деп түсініңіз. Жібек матадан тігілген киімдерге сонымен қатар алтын әшекей бұйымдарын тағуға тыйым салынған, ал әйел адамдарға керісінше рұқсат етілген. Жібектен тігілген киімдер өте сәнді, қазір көбіне қазақта енді тойларымыз, қуаныштарымыз болып тұрады. Сондай тойларға келгенде осы жібек матадан келген киімдерді көбіне қыз-келіншектер таңдап жатады. Біз киім таңдаған кезде ең бірінші киімнің матасына көңіл аударуымыз керек. Қатты жұқа болмауы керек, себебі біздің киім киген кезімізде ар жағымызда дене мүшелеріміз көрінбейтіндей мөлдір болмауы керек. Сонымен қатар ер адамдардың көзіне түспейтіндей, соншалықты бір ашық, жарқын көзге түсетіндей ашық түстерді де таңдамаған абзал. Жалпы 21-ші ғасырда әйелдер шетелден ескен желге еліктеп, өз дәстүрінен алшақтап бара жатқаны жасырын емес. Алайда дін мен ата салттан алшақтамай, 4 маусымға лайықтап,
жаңа күннің сәнінен қалыс қалмауға болады. Қазіргі кезде отандық болсын, шетелдік болсын дизайнерлер көбіне әурет жерін жабатын сәнді киімдерге өте жоғары акцент қойып жатыр. Мысалы, біздің дүкеніміздің тұтынушылары толықтай 100% орамал тағатын, шариғат ұстанатын қыздар деп айта алмаймын. Қазіргі кезде жастарымыз жабық әрі сәнді киінуге болатындығына көздері жетіп, біздің дүкенге көптеп келіп жатыр. Бұл өте қуантарлықтай жайт. Біздің дүкенде көбінесе алатындар жабық ұзын, жең ұзын көйлектерді көп алады. Намаз оқуға арналған көйлектерді көп алады. Ал ер кісілер болса, сүндет киімдер, тік жағалы, шалбармен бірге көп сұранысқа ие. Қызбалдарға жаңағы кимешектер, намаз оқығанда киетін, арнайы намаз оқығанда киетін көйлек бар. Комплекті басынан жоғары қарай барлығы полный киетін. Сол көйлектер өте қазір сұранысқа ие. Көрші елде бір тәмсіл бар. Киіміңе қарап қарсы алады, ақылыңа қарай шығарып салады. Яғни әрбір ортаға сай киіміңізді де дұрыстаған жөн. Яғни іскерлік кездесу, немесе жақындармен жүздесу секілді шаралардың аражігін ажыратып, соған лайықтап киіміңізді таңдаған дұрыс екен. Жәбір ибн Абдуллат, оған Алла разы болсын, бір жорыққа шыққанымызда пайғамбардың, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, аяқ киімдердің санын көбейтіңдер. Өйткені ер кісі аяқ киіммен жүргенде аттылы тәрізді болады деп айтқан жеткізген. Яғни мұсылман үшін аяқ киімнің алар орны ерекше. Соңғы уақытта халал аяқ киім деген ұғым пайда болды. Мұның сыры не деп сұрасақ, ондай аяқ киім сапалы, жағымсыз иіс шығармайды екен. Жалпы айтқанда киіміңізді адал ақша қалыңыз, оның сапалы болуына назар аударыңыз. Осы әдептерді сақтасаңыз болғаны. Қыздардың киімі қандай? Жинақы қыздың өзіне қазір сен барып сөйлесіп көрші. Қандай да бір есерсоқ еркектің өзін есін жиғызады. Ол киім солай, тәрбие бір жағынан. Сондықтан да әрине қазір ашық-құшық дейміз, бұл заманның, уақытының талабынан тысқары тағы қала алмайсың. Бірақ қалай болғанда да өзіміздің ұлттық құндылығымызды, ұлттық келбетімізді біз жоғалтпауға тиістіміз. Киім жай ғана кісіге көрік беретін шүберек емес, ол адамның кім екенін көрсететін маңызға ие. Көбінесе адамның киіміне баға беріп, қалғанын ұмыт қалдырып жатамыз. Десе де, киім арқылы адамның адамгершілігіне баға берілетінін ұмытпағаныңыз жөн. Еліктеушілікке қарай орнып бара жатырмыз. Бұл үлкен қақтығыс, мәдени салттық қақтығыс деп айтуға болады. Ал шын мәнісінде біздің киіміміз біздің өркениеттілігімізге, санамызға тікелей әсер етпейді. Яғни қаншалықты сіз еркін жалаңаш киінсеңіз, соншалықты сіз жаңағы өркениетке жақын адамсыз деп айтудың қажеті жоқ. Адам қарапайым да киініп үлкен технологиялар жасауы мүмкін. Адам қарапайым да киініп үлкен ғылыми дәрежелерге жетуі мүмкін. Сондықтан біз мына сыртқы форманы негізгі критерий ретінде алуымызға қажет жоқ. Ал дұрыс емес. Жалпы жүйе оңай. Ашық-шашық киінбеңіз, әурет жеріңізді жабыңыз және киіміңіздің тым көз тартар болмауына назар аударыңыз. Осы жағдайда біз киім кию әдебін сақтаған болады екенбіз. Осы шарттарды орындасаңыз, қалаған киіміңізді киіп, қалағаныңызша сәнденуіңізге болады.